Ал ақтаулықтарға жағажайда демалуға тыйым салынды. Өйткені тұрғындар теңіз жағасында шоғырланып, санитарлық талапты мүлде сақтамайды. Коронавирусқа қарсы облыстық штабтың шешімімен демалыс аймағы ретінде ақылы жағажайлар бекітілді. Алайда ара қашықтық жеке аумақтарда да сақталмай отыр. Карантин талабын бұзған кәсіп иесіне 300 мың теңгеден астам айыппұл салынды. Вот здесь умрет, короче. А вот кто купается вот здесь, вот. Бұл қалалық жағажайларға бара алмаған тұрғынның бейнежазбасы. Ол тегін жағалауға тыйым салып, ақылыларды жұмыс істеткен биліктің әрекетін түсінбей әлек. Алайда бұл тұрғындардың денсаулығы үшін қабылданған шешім дейді облыстың бас санитар дәрігері. Өйткені қалалық жағажайлардың тазалығын қадағалау мүмкін емес, ал жеке жағалауларға қатаң талап қойылды. Халық өз түсінеді, өздері жағдайын ойлайды деп біз барлық жерді ашып бергенбіз. Ешқандай тәртіп сақталмайды, дистанция сақталмайды, маска келмейді деген сияқты. Сондықтан кейін мына облыстық штабтың шешімімен, қаланың әкімшілігінің шешімімен жаңағы ол жағажайлардың бәрі жабылды. Өздеріне міндеттеме алғаннан кейін ақылы жағажайлар барлық жағдайды жасау керек. Жағалау жеке болғанымен теңіз баршаға ортақ. Сондықтан тұрғындар ақылы жағажайға тегін кірудің амалын тапқан. Бірі шарбақтан секіріп, енді бірі қоршауды аттап өтеді. Полиция, она стоит формально. Қоршау қойылғанымен полиция бақыламайды. Сондықтан тұрғындар біздің аумақтың екі жағынан да арқайын келіп суға шомылады, қоқыстарын тастайды. Теңіз біздің құзырымызда болмаған соң, оларды қуып шыға алмаймыз. Адамның көптігі де осыдан. Ал өз тарапымыздан келушілердің денсаулығын тексеріп, талаптарды түсіндіріп отырмыз. Ал жағалаудағы тәртіпті қадағалайтын полиция өздеріне жүктелген міндетке ғана жауапты екенін жеткізді. Яғни біз солдатский пляж дейді ғой, қалалық жағалау, сол жерде тұрғындардың суға шомылмауын қадағалаймыз. Сол үшін де аумақты қоршауды күнде сағат 09:00-ден таңғы 21:00-ге шейін арнайы басқарманың департамент полиция қызметкерлерін бірлесіп арнайы расстановка жасалып, сол аумақты қадағалаймыз. Уақыт аралығында қызметкерлер сонда болады. Ал қасындағы ақылы жағажайдың территориясын күзету біздің құзырымызға жатпайды. Демек, ақылы жағалаудағы тәртіпсіздіктерге әкімшісі жауапты. Ал демалушылардың басым бөлігі жағдайға риза. Теңіздің шипалы суына жете алмай, қиналып жүргендер де бар. Балама теңіздің суы керек обязательно. Себебі баламның үсті қотыр. Именно теңіздің суы керек болғандықтан біз мына жерге келіп едік. Бірақ жағалаудың бәрі жабық екен. Біреулер іш тарап салып кетсе де біздің енді оған жағдайымыз жоқ. Теңізден шыққан сайын не душқа түсуге болады, барлық жағдай жасалған, арнаулы тексеруден өттім. Ал мысалы тегін жағажаймен салыстыратын болсақ, онда жағдайлар жасалмаған. Облыстың бас санитар дәрігері эпидемиологиялық жағдай тұрақталмай, қалалық жағалаулардың ашылмайтынын жеткізді. Ақылы демалыс орындары да күн сайын тексеріледі. Егер ескертулерден қорытынды шықпаса, сот арқылы оның да жұмысы тоқтатылмақ. Маңғыстаудан Аягөз Оралбайқызы, Дүлбай Нұрбай, Қазақстан ұлттық арнасы.